Түнде ұйықтаған кезде: «Аллахума бисмика амуту уа ахия», Алла, сенің есіміңмен ұйықтаймын, ұйқы кіші өлім дейді, және де сенің есіміңмен, Алла қаласа, таңертең оянамын деп мұсылман адам ұйықтайды негізі. Осы ұйқыдан кейін, Құдай қаласа, ояну нәсіп болған болса, мына дұғаны айтып оянады: «Альхамдулиллахи ахьяна ба'дама аматана уа илайхи нушур». Алла тағалам, сенің есіміңмен ұйықтадық, кіші өлімге аттандық, оянар оянбауымыз бір сұрақ әлі, бірақ дүниеге Алла тағала қайтадан деммен қайтарған кезде, осы дүниеге қайтадан тірілткеніңе өзіңе мақтаулар айтамыз және де түптің түбінде өзіңе қарай бара жатырмыз, қайтадан ораламыз деп дұғамен оянуымыз керек қой біз. Міне, бүгінгі түн, бүгінгі күн — бұл беріліп тұрған бір Алланың ғанимет мүмкіншілігі. Бұндай мүмкіншілік бір адамдарда бар, кей адамдарда бұл мүмкіншілік жоқ.